Сондай-ақ өңір басшысы Бұлақ, Талдысай, Қобда және Терісаққан ауылдық округтерінің тұрғындарымен кездесті. Онда ауыл аманаты жобасына қатысушы қобдалықтардың орташа табысы 162%-ға артатынын айтты. Әрі ауыл тұрғындарының әл-ауқатын жақсартуға бағытталған жобаның іске асырылу барысын бағдарлады. Әли ауылының тұрғыны Құрал Жақсығалиев Абердин Ангус тұқымды 5 сиыр алып, шаруашылығын кеңейтіп отыр. Шаруа иесіне малды ауыл аманаты жобасы аясында тауарлық несиелеу шарттары мен шаруа қожалығының иесі берген. Бұған дейін дәнекерлеуші болып жұмыс істеген ол алдағы 5 жылда барлық шығынды өтейтінін айтты. Ауыл аманаты бойынша 5 бас ірі қара мал алдым, Ангус тұқымды, асыл тұқымды. Соны бағып отырмыз, бұйырса. Өткенде әкеліп берді. Осы күзде алдық өткен күзде. Енді бірінші жыл төлдейді, бұйырса көреміз енді төлдеген. 5 жылда 15 бұзау беріп болуым керек қой. Шо, тағы да жаңағы кезектен тыс ертерек жауға болады дейді, жаңағы досрочный дейді ғой. Оған өз сиырларыңыздың бұзауын қосып беріп, ертерек құтылу үшін. Ал Терісаққан ауылдық округінде тауарлық несиені Терісаққан 2017 серіктестігі қолдады. Бүгінгі таңда осы елді мекен тұрғыны Батырғали Бағдаулетов 50 бас қой алды. Серіктестік басшысы Ерлан Қаспақов болса, өзге ауылдастарында қолдауға дайын. Айта өтейік, ауыл аманаты жобасына ауданға қарасты 16 ауылдық округтің тұрғындары қатыспақ. Құс және өсімдік шаруашылығын дамытуға бағытталған 600-ге жуық жобаны жүзеге асыру жоспарланды. Шаруашылық істеп отырық. Я агуретті ектік, бәрін істедік, малды бағып атырық, малдың жаңа субсидиясын алып атырық. Енді былтыр қиын болды, енді бейл жеңіл болды, субсидиясын жаңа немен субсидия алып атырған соған біз риза болып атырық. Енді жұмыс істеу керек, қорықпау керек. Одан әрі облыс әкімі аудан орталығында ауыл аманаты жобалық кеңсесінің қызметімен танысты. Енді мұнда жоба үміткерлері жеңілдетілген несие мен тауарлық несие алу үшін құжаттарын рәсімдей алады. Ал шаруа қожалықтарының кооперативтерге бірігуі техниканы жаңартуға мүмкіндік береді. 223 ауылдың ішінен барлығы емес, 100 ауылдың жаңағы сельс қажетінің кооперативтің ішіне кіру керек, кооператив құру керек ауылда. Неге ол кооперативті құру керек? Кооперативті құратын болсаңыз, ол кооператив бүкіл сол егіс егін дейтін азаматтар болса, соған тұқыммен көмектеседі. Көкөніс егін дейтін болса, көмектесу керек. Су керек болатын болса, скважина мәселесін бірге қарастырасыздар. Ертең өнімді алған кезде әрбір ауылға шелектерін ұстап есік алдында тұрмас үшін бәрін организованно сатуға да оны көмектеседі. Кооперативте техника алуға мүмкіндік болады. Алдағы уақытта кооперативтердің әлеуетін арттыру үшін 23 трактор мен шөп шабатын техника сатып алынбақ. Айта кетерлігі, қазірдің өзінде 13 ауылдық округте 15 кооператив құрылды. Бұдан бөлек жоба ауыл шаруашылығына да шағын және орта бизнестің де дамуына өз үлесін қосады. 17 сүт және 4 ет өндеу цехі 19 жылжай құрылып, 50-ден астам шағын бизнес жобалары жүзеге асырмақ. Нұрболат Досжан, Николай Сырбов, Руслан Елтаев, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.